пришла, профессор пришла. Бүгінгі ашық сабақтың 304 ПК бөлім орындары өткізіледі. Сабақтың тақырыбы дәріхананың өндірістік қызметі, рецептерді қабылдау бойынша, дәріхананың рецептуралық өндіріс бөлімінің жұмысын ұйымдастыру. Күнтізбе тақырыпты жоспарға сәйкес бүгінгі сабақта біз семинар және ситуациялық тест тапсырмаларын шешу. Бұл семинарды біз қазіргі кредиттік технология талаптарына сәйкес кафедралық оқушылармен бірге өңдеп шығарған интерактивті әдістерді, яғни оқу дәрісханасы әдісін қолданып, бұл жерде біз семинарды әрі студенттің тәжірибелік дағдыларын жоғарылату мақсатында ойын түрінде, әрі сұрақ-жауап түрінде, әрі сіздерге күнделікті дәріханалық мекемелерде дәрілік заттарды рецепт бойынша дәріханалық өндіріс бөлімдері дәріханаларда рецепт бойынша дәрілерді босату, дайындау, сапасын бақылау түрінде сіздерге көрсетеміз. Бүгін сабақта журнал бойынша жалпы 304 ПК Б тобында 11 студент болу керек. Ол тексерілді, бір ғана студентіміз жоқ. Тұңғышева Айдана, ода себепті жағдай екен. Қазір сіздерге өз білімдерін, дағдыларын көрсететін 10 студент. Ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Технология есті. Қызметтері, олар дәр және рецептерді қабылдау, қабылданған рецептерді рецептер бойынша дәрілерді дайындау, дәріхана ішілік бақылау арқылы дайындалған рецептердің және сапасын тексеру және де безендіріп, бекітілген тәртіптерге сәйкес тұрғындарға босату болып табылады. Дәріханада рецептерді қабылдау және дәрілерді дайындау, дайындалған рецептердің сапасын бағалап безендіру және босату жұмыстарын іске асыру үшін арнайы рецептуралық өндірістік бөлім ұйымдастырылып ашылады. Және де рецептерді қабылдап, дайын дәрілік заттарды босату үшін арнайы дәріханада дайын дәрілік заттарды босату бөлімдері және ұйымдастырылып ашылады. Бұл екі бөлімге дәріхана меңгерушісі және де орынбасарлары басшылық жасайды. Және де рецептерді дәріхананың рецептерді қабылдау және дәрілік заттарды босату үшін арнайы типтік жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Олар рецептерді қабылдаушы және дәрілік заттарды босатушы фармацевтикалық технологиялардың секциялық столымен және де дәрілік заттарды сақтау шкафтарымен, тоңазытқышпен, компьютермен және де дайындалған дәрілерді сақтайтын айналмалармен және де күшті әсерді және улы дәрілік заттарды сақтау үшін шкафтармен қамтамасыз. Фармацевт Ашбаева Мадина, фармацевт-технолог Алимбекова Айнур, фармацевт-ассистенттер Төлеубекова Жауһар және де Әбдібек Ардат, және де тұтынушы науқастар Жолшыбекова Аида, Балабекова Тоғжан, және де Алимбекова Гүлнұр деген қыздарымыз, және де фармацевт-аналитик ол Альмаханова Болдагөз. Келесі кезегімізді рецептерді қабылдау және дайын дәрілік заттарды босату орнын ұйымдастырылуын тәжірибе жүзінде көрсетуге рұқсат етіңіздер. Бұл жерде менің міндетім рецептерді қабылдау және дәрілік заттарды босату болып табылады. Маған осы рецепт бойынша дәрілік босатып беріңіз. Яғни бұл рецепте емделік профилактикасының мекемесінің штампы бар, дәрігердің қолымен нөмірі бар, және емделік профилактикасы мекемесінің өзгерушінің қолымен нөмірі бар. Рецепт бұл. Қазір сіз. Бұл рецепт бұл. Қап бұл рецепт түскен рецепт күнделі үшін болғандықтан, бұл рецепті дайындауға 2 сағаттай күлім уақыт беріледі. Яғни 2 сағаттың ішінде науқастар дәрігерді таңдалады. Яғни бұл жерде құрамында екі категориялық кезінде болғандықтан, есірткілік дәрілік зат болғандықтан бұл екі сағат көлемінде дайындалады. Мен сізден бұл жерде сигнатуралық болып беремін. Яғни сигнатура дегеніміз рецепттің көшірмесі. Бұл жерде фармацевттің қолы және де дәріхана меңгерушінің қолы болады. Сонымен қатар жаңағы дәрілік затта
нормативті құжаттармен құжаттар болуы керек. Құжаттар болуы керек. Дәрханада жеке рецептермен емдеу профилактикалық ұйымдарының сұрау талап қағаздары бойынша дайындалған дәрілік заттарды дәрхана ішіндіріп, жазбаша органолептикалық және сұрау арқылы физикалық және химиялық бақылаулар жүргізіледі. Жеке рецепттегі дайындалған дәрілік заттар жазбаша рецептің және емдеу профилактикалық ұйымдарының өзіндерінің аттары сұрау талап қағаздың нөмірі, жаңағы дәрілік заттар дайындауға алынған етінділердің аттары, мөлшері, дозалар және дәрілік заттар дайындаған бөлшектеген кездерге мамандардың қолдарын қойылу арқылы жазбаша бақылау паспортын жазу арқылы жүргізіледі. Органолептикалық бақылау ол дәрілік заттың сыртқы түрін, иісін, түсін, біркелкілігін және біркелкілігін ерітінділердегі қоспа мөлшерін физикалық химия ретіндерде көзге көрінетін механикалық қоспаларды тексеру арқылы жүргізіледі. Физикалық бақылау дәрілік заттардың жалпы массасын және көлемін және ондағы заттардың жалпы көлемін тексереді. Физикалық бақылау ол дәрілік заттардың құрамына сапалық және сандық талдау жүргізіледі. Жалпы дәрханада дайындалған. Бүгін біз үш әдісті бір әдіспен көрсеттік. Үш интерактивті ойынды бір немен көрсеттік. Бір әдісті, бір әдісті. А, иә. Тест, ситуациялық тесттер. Соның өзінде уже төрт әдісі болар деп тұр. Дұрыс па? Мынау айтайын дегенім, рецептологиялық өндіріс бөлімінің жұмысы негізінде әсіресе үлкен аптекада өте қиын. Жұмысы көп. Бұл жерде бірнеше адам қатысады, дұрыс па? Бір дәріні беру үшін, отпуск жасау үшін бірнеше адамдар қатысады. Аналитик, фармацевт. Тамаша. Одан соң айтайын деген мен студенттерімізді. Студенттеріміз қалмайғаш, бұл студенттерімді бізден өткен бірінші екінші курста бізден өтеді. Студенттеріміздің мынау сырт көрінісі кәдімгі провизорлар түкілгендей болды. Сондай халде жеткізгендеріңізге мынау көп көп рахмет.